Қызылорда облысында оқушылар арасында өз-өзіне қол жұмсау дерегінің көбеюі ата-аналар мен психологтарды алаңдатып отыр. Олар жасөспірімдердің мұндай қадамға баруына суицидке қарсы ЮНИСЕФ бағдарламасының сауалнамалары себеп болуы мүмкін дейді. Суицидке қарсы ЮНИСЕФ бағдарламасы білім министрлігінің бұйрығымен Қызылорда облысына осыдан 4 жыл бұрын енгізіліпті. Негізгі мақсаты оқушылардың өмірден баз кешіп, өзіне қол салу жағдайларын азайту. Дегенмен бағдарламаның сауалнама әдісіндегі сұрақтар оқушылар түгілі ата-аналардың өзін шошытыпты. Егер мен өлсем, басқа адамдарға жақсы болады ма деген сұрақ келді. Мен осыған не деп жауап берерімді білмедім деп, балам өзінің шошынған ыңғайын білдірді. Провокационный вопростарды қоймау керек қой, балдардың ойында. Айтады ғой, жаман ой адамның миында болса, ой туындаса, ол тұқым дейді. Сіз бұрын соңды өміріңізді қиюға әрекет жасадыңыз ба? Сіз соңғы 12 ай ішінде өміріңізді қиюға әрекет жасадыңыз ба? Сіз соңғы 2 апта ішінде өміріңізді қиюға әрекет жасадыңыз ба? Өміріңізді қиюға әрекет жасағанда қандай әдісті қолдандыңыз? Міне бұл ЮНИСЕФ бағдарламасының сауалнамасындағы сұрақтардың тек бірнешеуі ғана. Мектеп психологының өзі дәл осындай сұрақтар баланың санасын улап, жеткіншектердің психикасына қатты әсер ететінін айтады. Әр ұлттың ерекшелігі болады. Біздің балдар мүмкін оған дайын емес шығар. Бұл енді балаға кәдімгідей қиындық келтіреді. 2017 жылы Қызылорда облысында 6 жеткіншек өзіне қол салған, ал 2018 жылы бұл екеселеніп 13 бала суицидке барып өмірімен қоштасыпты. Бұл тиімсіз бағдарламаға ата-аналар да кейбір психологтар да қарсы болғанымен білім басқармасындағылар пилоттық жоба нәтижелі жұмыс атқаруда деп отыр. Тек қана 2017 жылы мен 18 жылда айтуға болмайды. 15 жылдан бастап төмен түсу бар суицид саласында. 2017 жылы я көрсеткішіміз үлкен. Себебі бізде бағдарлама да тек қана былтырғы жылы тек 8-ші класс пен колледждің тек 1-ші курстары қатысқан болатын. Басқармадағылардың айтуынша, балаларға адам шошырлық сұрақтар қойылатын сауалнама енді 8-ші 10-ші сынып оқушыларына ғана емес, 1 мен 3-ші курс студенттеріне де берілетін болады. Абай Нұржан, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.